Данияр, күні кеше, құрметті көрермендер, елімізде алғаш рет робот техникасы бойынша республикалық олимпиада өтті. Оған қатысуға барлық өңірлерден 200 бала келді. Үш күн бойы өтетін шара барысында қазылар алқасы үздік робот құрастырған оқушылардың таңдайтын болады. Жеңімпаздар Ресейде ұйымдастырылатын халықаралық олимпиадаға жолдама алады. Осы олимпиадан арнайы роботын алып келген Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушысы Рүстем, бұлдарыңызды студиямызға шақырайық. Өзінің құрастырған роботымен келіп отыр екен. Тоқта, Данияр, енді осыған орай Рүстеммен бірге Әселді студияға шақырсақ, саған бір сұрақ қойың. Сен 5-ші сыныпта қанша тіл білдің? 5-ші сыныпта мен бір тіл білдім, сол қазақ тілі ғой. Ал небәрі 5-ші сынып оқитын Әсел 4 бірдей тілді еркін меңгеріпті. Ендіше шақырайық. Қарсы алайық. Рүстем мен Әсел Әділбек қызын студияға шақырамыз. Келіңіздер, келіңіздер. Түк ялмаңыздар. Сәлем. Жайғасам. Қалай Рүстем. Роботмен бірге келіпті. Жайғас. Ал, қайырлы таң. Қош келдіңдер. Енді кезекте сұхбаттасайық. Егер қарсы болмасаңыздар. Рүстем, олимпиада қалай өтті? Жалпы, бұл олимпиада екінші рет өтіп жатыр. Және де, бұл олимпиада алдыңғы жылы қарағанда өте жоғары деңгейде өтті. Бұл жылдың айырмашылығы осы жылы олимпиадаға тек қана қалалардан емес, сонымен қатар кейбір ауылдардан да оқушылар келді. Міне, осы олимпиадаға қатысу арқылы мен осы олимпиаданың үшінші орын алдым. Бәрекелі, құтты болсын, құтты болсын, құрметті көрермендер, құттықтаймыз. Рүстем үшінші орын алған екен республикалық олимпиададан. Енді сен құрастырған робот техникасының артықшылығы, яғни атқаратын қызметі қандай? Бұл роботтың бір артықшылығы, бұл өте қарапайым робот. Көпшілігінің роботтарында үлкен немесе ауыр болса, бұл өте жеңіл. Және де бұл роботтың ұстаушысы міне кішкене резинкелермен бекітілген. Бұл дегеніміз мына жанында тұрған кубикті алуға оңай істейді. Оңай рұқсат береді. Дұрыс. Сұхбаттың аяғында міндетті түрде көрсетесің. Қарсы емессің ба? Енді Рүстем, ғылымға деген құштарлық қалай пайда болды сенде? Ғылымға деген құштарлық бәріміздегідей балалық шағымызда көпшілік мультфильмдер көретінбіз, иә. Сол кезде де, қазіргі кезде де басты тақырыбы бұл бізде робототехника және роботтар жайлы. Сол кішкентай кезімде мен осы көптеген мультфильмдерді көре отырып армандадым. Неше жасында бастадым? Алғашқы рет құрастыруды мен осы Назарбаев зияткерлік мектебіне келгеннен кейін робототехника үйірмесі бар деген естіп қатты қуандым. Содан бірінші қыркүйектен кейін келесі күні осы үйірмеге жазылдым. Кейіннен ұстазым Қазбек Жайлауұлы және Асқар Маратұлы осы маған робототехниканы үйреткен болатын. Міне 2 жыл өтіп мен екінші Астанада өткен барлық Назарбаев зияткерлік мектептерінің оқушылары жиналған робототехникадан олимпиадаға келдім. Бәрекелді. Енді 2 жылғы еңбегінің нәтижесін көрейік, құрметті көрермендер. Қарсы емессің ғой. Ортаға өзіңнің роботыңмен бірге шыға ғой. Бізге көрсет. Данияр, сен жайғасып отырайын, өзім Рүстеммен. Болды. Барлығын. Қалай жүреді, түсіндір, қалай жұмыс істейді? Бұл роботтың басты мақсаты бұл тауға шығу, иә. Алдында тұрған әртүрлі түсті шаршыларды ол тауға апару керек. Қазір енді біздер студияда тұрғаннан кейін ол тауды өзімен бірге алып келе алмадым. Тек қана сіздерге ол қалай кубикті алып, оны кері апаратын көрсетемін. Келістік, көрейік кәнеке. Құрметті көрермендер, тамаша сәтке куә боласыздар. Ал болмай қалды, болмай. Бірақ дегенмен роботты өзі жүріп жатыр. Бұның өзі менің ойымша бір үлкен жетістік. Үлкен жетістік мен ойымша. Енді дегенмен де бұл дегеніміз техника болған соң негізінен бізге картасы керек және өзінің траекториясы керек. Сол себепті де бұл болмай қалып тұр енді. Дегенмен Данияр қол шапалақ қалуға тұрарлық дүние деп ойлаймын. Менің ойымша құрметті көрермендер, Рүстемнің дәл қазір жасаған роботын көрдіңіздер. Рүстем осындай жемісін көр. Өзімнің еңбегінің менің ойымша. Ал дәл